Алматы облысында халық саны көбейіп жатыр. Күн сайын облыста 100-ге жуық нәресте дүниеге келеді. Қазіргі уақытта өңірдегі жалпы халық саны 1,5 миллион адамнан асты. Туу көрсеткішіне аналарды әлеуметтік жағынан қолдау да оң әсер етіп отыр. Алматы облысындағы демографиялық өсім жайында тілшіміз баяндайды. Мира Садықова көп балалы ана. Қазір 6-сына аяғы ауыр. Отбасымен екі бөлмелі пәтерде тұрады. Президенттің бала күтіміне берілетін әлеуметтік жәрдемнің және 6 айға ұзартылғанын біледі. Мерзімнен бірге көлемі де артса деген үмітте. Біз бір жасқа шейін дагода деп бір жасқа шейін алатынбыз. Соны қазір 1,5 жасқа шейін ұлғайтыпты. Ол көмек қой кәдімгідей балаға. Еще мемлекет тарапынан мен көп балалыға, әр бала 18 жасқа шейін әр балаға пособие аламын көп балаға. Облыстық жұмыспен қамту басқармасының мәліметінше өңірде 44 мыңнан астам ана бала күтіміне берілетін мемлекеттік жәрдемақы алады. Жәрдемақы төлеу мерзімі көбейіп отыр. Және де бұрын мысалы ондай кезде жұмысқа адам шығып кетсе бір жылдан кейін оның жәрдемақысы тоқтатылатын. Қазіргі таңда 23 жылдың 1 қаңтарынан бастап жұмыс істесе де істемесе де жаңағы төлемді алып отырады. Жыл басынан бері Алматы облысында 20 мың нәресте дүниеге келген. Бұл республика бойынша жоғарғы көрсеткіш саналады. Сол себепті Қонаев қаласында перинаталдық орталық салуға жет. Ал қалалық көп салалы аурухананың перзентханасында күн сайын 10 бала туылады. Егіз босанып жатқан аналар да бар. Оларға білікті акушер мамандар жан-жақты көмегін көрсетіп жатыр. Біз бір жыл емес, 1,5 жыл емес, даже 3 жылға дейін үйде отырамыз, мысалы, кей жағдайларда. Сол үшін де балаларға, аналарға жеңілдікте болейм мен, 1,5 жасқа дейін ұлғайтқаны. Жалпыда көзқарасымыз жақсы, ондай нәрсеге біз қуанамыз. Заманауи медициналық құралдармен жабдықталған перзентхананы Қарасай ауданында да салу жоспарланып отыр. Өткен жылы ауданда 8 мың бала дүние есігін ашты. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Алматы облысы.